Ташкентке барған алғашқы күніміз өте әсерлі өтті. Таңертең қаланың ішін аралап, әпкелеріміздің үйіне, қонаққа, кешке қарай ұлттық саябаққа бардық. Айнала көк жасыл ағаштар, түрлі түсті шамдар мен тыныш көл бәрі ерекше әсер қалдырды. Саябақта серуендеп, естелік суретке түсіп, таза ауада демалдық. Екінші күні базар араладық. Өзбек базары нағыз өмір қайнап жатқан жер болды. Көше бойындағы дәмханалардан самса мен палау иісі аңқып тұр. Сатушылардың дауысы, халықтың қимылы, түрлі тауарлар бәрі де бізге бұл елдің мәдениетін жақыннан сезінуге мүмкіндік берді. Ұлттық бұйымдар мен тәттілерден сыйлықтар алып, күн соңында шаршасақ та көңіліміз тоқ болды.